Хабарымызды жалғастырамыз. Кәсіпкерлерді қолдауға бөлінген қаржының 250 миллиард теңгесі әлі игерілмеген. Демек, күрделі кезеңде табысынан қағылған бизнесмендердің сол ақшаны алып, ісін қайта ширатуға мүмкіндік бар. Ал көмекке мұқтаждары аз емес екені мәлім. Сондықтан мемлекет қосымша 200 миллиард теңге қарастырып отыр. Нәтижесінде қолдау қаржы көлемі 800 миллиардқа жетіп, шағын орта бизнесті түлетуге жұмсалады. Корона дағдарыстың салқыны тимеген сала жоқ, әсіресе шағын бизнес шатқаяқтады. Сондықтан ұлттық банк кәсіпкерлерге арналған бағдарламаны жалғастырады. Яғни биыл берілуі тиіс көмек қаржы көлемі ұлғаяды, әрі 2021 жылдың соңына дейін созылады. Бұл президенттің пәрмені. Бұл бағдарламаға кіші және орта кәсіпорындар қатысады. 2207 кәсіпорын бізге қолдау үшін өтініш берді. Ол 536 миллиард теңге құрайды. Қазіргі кезде оның ішінде 1279 кәсіпорынға қаржыландыру жіберілді. Алайда қолдауға мұқтаждар қатары бұдан да көп. 200 миллиард теңгенің қосымша қарастырылуы да осыдан. Төтенше жағдай жарияланғанда зардап шеккен кәсіпкерлерді көтермелеу үшін 600 миллиард теңге бөлінген еді. Жұмыс тоқтаңқырап қалды. Ал бүгінде сол 200 миллиард теңгенің деңгейінде бөлініп, несиелерді жабу үшін көмек болса, одан сайынғы шағын және орта бизнестің дамуына үлкен әсері болатын еді. Сондай ақ президент ақша несие саясатын оңтайландыруды тапсырған. Ұлттық банк қазір осыған қамданып жатыр. Бұл жұмыстармен жаңадан ашылатын комитет айналысады. Бұл арнайы алқалы орган болады. Комитет жыл соңына дейін құрылады. Базалық мөлшерлемемен оның дәлізіне қатысты мәселелерді реттеп отырады. Батыстағы дамыған елдердің үлгісін негізге аламыз. Нақтылай түссек, жаңа ведомство ақша несие саясатындағы шикіліктерді жоюға, теңгеге деген сенімді күшейтуге және инфляцияны тұрақты ұстауға міндетті болады. Түптеп келгенде ел экономикасына ұзақ мерзімді шетел инвестициясын тартуға жауапты. Асима Нұрбайқызы, Айдын Нұрғалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.